Смарт аялдамалар жауаптылар іскерлігіне сын. Талдықорғандағы құны 8 миллион теңге тұратын аялдамалар әлі күнгі адам аялдайтын орынға айналмаған. Үйткені орталықтағылары қоқыс орындарын айналса, қала сыртындағылары қирап қалған. Ең сұрақсы, халық кірмейтін смарт аялдамаларды күтіп ұстауға тек биылғы жылдың өзіне 80 миллион теңге бөлінген. Аялдамалардың дені қираған, ішіндегі құрылғылардың істен шыққаны былай тұрсын, қолды болғандары қаншама. Тек сырты әйнекпен қоршалған демесеңіз, өзге аялдамалардан айырмашылығы жоқ. Бұл аздай күні-түні ашық тұратын нысанды үйгейсіз жүрген азаматтар паналайды. Ал 180 миллион теңге жұмсалған 21 смарт аялдаманың 5 жылда айтарлықтай рахатын көрмедік деген тұрғындар, енді оған миллиондап қаржы жұмсаудың қажеті жоқ деп есептейді. Қыр болады ғой постоянно ішінде. Отыруға невозможно ғой. Бір жағынан қарасаңызшы міне, даже сырты міне қоқыр-соқыр, ашы не болып жатқан. Оны вообще ешкім қадағалап жатқан жоқ па? Ішіне кіру мүмкін емес. Қатты иіс шығады. Таза емес ласы шығады. Көңілім толмайды. Өкінішті әрине. Ал шенеуніктердің жоспары көпшіліктің пікірімен сәйкес келмейді. Шенеуніктер керісінше олқылықтың орнын толтыру. Ақылды аялдамаларды күтіп ұстауға және жөндеуге биыл бюджеттен 80 миллион теңге бөлген екен. С января-февраля месяца 2023 года 2023 жылдың қаңтар-ақпан айларынан бастап қаладағы аялдамалардың тазалығына, тәртібіне қарауға байланысты арнайы байқау жарияладық. Алайда бірнеше себепке байланысты болмай қалды. Енді 4-ші мәрте байқау жариялаймыз. Жылдың соңына дейін барлық келеңсіздіктерді жойып, бейне камера бар, ішіндегі құрылғылар, тазалық бәрін қалпына келтіреміз. Тұрғындар наразылығын тудырған тек болғана емес, ағымдағы жылы қалаға қойылған 5 модульді дәретхананың да жұмысы көңіл көншітпейді. Ал жауапты мамандар мұның барлығы уақытша деп ақталып отыр. Мадина Мұратбекқызы, Ержан Дүйсен, Информбюро, Жетісу облысы.